Көп рахмет, Жанар, құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан баспасөз мәслихатын бастаймыз. Сонымен бүгін талқылайтын тақырып су шаруашылық құрылыстары мен гидротехникалық құрылыстардың су тасқыны кезеңіне дайындық туралы алаңымыздың құрметті қонақтарымен таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасының экология және табиғи ресурстар вице-министрі Азидуллин Халидулла Азидуллаұлы, Қазгидрометтің бас директорының орынбасары Саиров Серік Биахметұлы, Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігі төтенше жағдайлардың алдын алу департаменті бастығының орынбасары Мырзабаев Алтай Сапарұлы және төтенше жағдайларды жою департаменті бастығының орынбасары Асқаров Жомарт Серікұлы. Құрметті спикерлер, алаңымызға қош келдіңіздер. Ғалидолла Мырза, алғаш сөз кезегі өзіңізде, мархабат. Саламатсыз ба, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары. Қысқаша экология және табиғи ресурстар министрлігінің су тасқыны кезеңіне дайындығы және алдын ала гидрометеорологиялық жағдай бойынша баяндауға рұқсат етіңіздер. Слайдты болса рұқсат етсеңіздер. 2023 жылғы 10 қаңтардағы жағдай бойынша жазық аумақтардағы қар жамылғысының ылғал қорының көрсеткіштері негізінен орташа жылдық мәндерден жоғары. Ұлытау облысының Кеңгір өзенінің алабында 28%, Қостанай облысының Қараторғай өзенінің алабында 26%, Ақтөбе облысының Елек өзенінің алабында 15%, Қарағанды облысының өзен алқаптарында Ақмола, Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстарының жекелеген өзен алаптарында орташа көпжылдық мәндер шегінде байқалуда. Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Ұлытау және Қостанай облыстарының өзен алаптарында орташа көпжылдық мәндерден төмен. 2023 жылғы 1 ақпанда қар өлшеу маршруттарының деректері бойынша елдің таулы бөліктерінде қар қоры бойынша жағдай келесідей қалыптасты. Орташа көпжылдық мәндерден жоғары. Бұл Шығыс Қазақстан және Абай облыстарындағы бұқтырма және шүлбі су қоймаларының аймақтарында, сондай-ақ Ертіс өзенінің сол жағалауындағы салаларда және Тарбағатай жотасының оңтүстік батыс бөткейлеріндегі 33-80%, Жетісу облысындағы Жетісу Алатау өзендерінің алаптарында 39%, Түркістан және Жамбыл облыстарындағы Қаратау жотасының оңтүстік батыс және солтүстік шығыс беткейіндегі өзендердің бассейндерінде 13-29%, Алматы облысындағы Іле алатауының солтүстік және оңтүстік беткейлерінде, сондай-ақ Кетмен жотасының оңтүстік солтүстік беткейінде, кешірім сұраймын, өзен алаптарында орташа көпжылдық мәндер шегінде, Түркістан және Жамбыл облыстарының тауларында орташа көпжылдық мәндерден төмен. Топырақтың күзгі ылғалдылығының көрсеткіштері келесідей қалыптасты. Орташа көпжылдық мәндерден жоғары. Бұл Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары өзендерінің алаптарында 23-46%, Қостанай облысы өзендерінің алаптарында 12-123%, Атырау және Ақтөбе облыстары өзендерінің алаптарында 15-72%, Батыс Қазақстан облысы өзендерінің алаптарында 33-104% жоғары. Орташа көпжылдық мәндерден Қарағанды облысы өзендерінің алаптарында 22-24%, және Ұлытау облысының өзендерінің алаптарында 34-37%, сондай-ақ Ақмола облысының жекелеген өзендерінде 21-47%, Ақтөбе облысының жекелеген өзендерінде 13%-ға төмен. Сонымен қатар топырақтың қату тереңдігі Ақмола, Қостанай, Қарағанды, Батыс Қазақстан, Атырау және Ақтөбе облыстарындағы өткен жылғы көрсеткіштерден орта есеппен 4-84 сантиметрге дейін жоғары. Қарағанды, Ақмола, солтүстік Қазақстан және Қостанай облыстарының өткен жылғы көрсеткіштерден орташа есеппен 7-40 сантиметрге дейін төмен. Жоғарыда аталған факторларын ескере отырып, ақпан және наурыз айларында температураның күрт көтерілуі және қатты жаңбыр болған жағдайда еріген қар жаңбырлары су тасқына пайда болуы мүмкін. Алдын ала болжам бойынша ақпан айында республиканың басым бөлігінде ауа температурасының климаттық нормаға жақын, Қазақстанның қиыр оңтүстігінде нормадан 1 градусқа жоғары болады деп болжануда. Ақпан айында жауын шашын мөлшері республиканың басым бөлігінде нормаға жуық, Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстанның басым бөлігінде және Ақтөбе, Қостанай облыстарының батысында нормадан аз, Түркістан, Қызылорда облысының басым бөлігінде, Жамбыл облысы, Алматы облысының оңтүстік жартысында, Жетісу облысында нормадан көп деп болжануда. Алдын ала болжамға сәйкес наурыз айында республиканың басым бөлігінде ауа температурасы климаттық нормаға жақын болжануда. Батыс өңірлерде 1 градус нормадан жоғары және 1 градус нормадан төмен елдің солтүстік шығыс орталығында және оңтүстік аймақтардың солтүстігінде. Наурыз айында жауын шашын мөлшері республиканың басым бөлігінде нормадан төмен.
Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан облыстарында, Ақмола, Павлодар, Абай облысының басым бөлігінде, Қостанай облысының солтүстік-шығысында 13-тен 23 мм-ге дейін, Алматы облысының оңтүстік-шығысында жетісу аймағында нормаға жуық болжануда. Қардағы су қорының мөлшері топырақтың күзгі ылғалдылығын, топырақтың қату тереңдігін қарастырып отырып, су тасқыны қауіпті аймақтары алдын ала баға берілді. Жоғарғы қауіпте еліміздің Қарағанды, Ақмола, солтүстік Қазақстан, Қостанай, Шығыс Қазақстан, Абай, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Атырау, Алматы, Жетісу, Жамбыл, Түркістан облыстары. Орташа қауіпте Павлодар, Алатау, Маңғыстау және Қызылорда облыстары. Қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорнының су тасқыны кезеңіне алдын ала болжамды 2023 жылғы 1 ақпандағы жағдай бойынша 4 ақпанда шығарды және барлық мемлекеттік органдарға жолданды. Одан әрі су тасқыны кезеңіне негізгі болжамын 5 наурызға дейін ұсынады. Наурыз айынан бастап гидрологиялық болжамның апта сайын ұсынатын болады. Сонымен қатар гидрометео жағдайлар күрт өзгерген жағдайда 2-3 тәулік бұрын су тасқыны қаупі туындауы жайлы дауылды ескертулер мен алдын ала хабардар ететін болатын. Республикалық баланстағы гидротехник құрылыстардың тасқын суларды өткізуге дайындығы туралы жағдай келесідей. Республика аумағында барлығы 1806 тірек гидротехникалық құрылыстар бар. Ағымдағы жылдың қаңтар айындағы жағдай бойынша 1322 гидротехникалық құрылыс зерттелді. 471 нысан жөндеуді талап ететін анықталды. Оның 327-сі коммуналдық меншікте. Министрлік пен гидротехникалық құрылыстарды тасқын суларын қауіпсіз өткізу және қажетті инертті материалдар мен механиканы техниканы дайындау үшін жергілікті атқарушы органдарға тиісті іс-шараларды өткізу туралы ұсынымдар жолданды. Республика аумағында ірі су қоймалары бойынша орташа толу 60-тан 75%-ға құрайды. Ірі су қоймалары ағынның күтілетін көлемі норма шегінде. Барлық су қоймаларда су қабылдауға арналған бос көлемдер бар. Су қоймалары бекітілген жұмыс режиміне сәйкес жұмыс атқаруда. Сонымен қатар, Сырдария өзен бассейніндегі су шаруашылық жағдай тұрақты бақылауда екенін жеткізгім келеді. Сырдария өзені мұздың жиналуына және шуғаның өтуіне байланысты төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында күн сайын тиісті органдармен мониторинг және ақпарат алмасу жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі күні Сырдария су қоймасының көлемі 4676 миллион метр куб, Көксарай су реттегішіндегі жиналған судың көлемі 1438 миллион метр кубты құрайды. Сырдария су қоймасына 1101 метр куб секундына су ағыны келуде. Сырдария өзенінің төменгі ағысына 900 метр куб секундына ағынмен су жіберілуде. Көксарай су реттегішінен су ағызу 350 метр куб секундты құрап отыр. Сырдария өзенінің төменгі ағысына ағызу 550 метр куб секундына ағынмен жүріп жатыр. 3 ақпаннан бастап Арнасай төмендеуіне су бұру аяқталды. Бұрылған су көлемі 500 миллион шамасында. 2 ақпаннан бастап Қызылқұм каналы бойынша 50 метр куб секунд шығынмен және 6 ақпаннан бастап бұл көрсеткіш 80 метр куб секунд шығынмен, сонымен қатар Достық каналы бойынша 50 метр куб секунд шығынмен су жіберу басталды. Қолда бар мәліметтер бойынша Өзбекстан аумағында көлемі 120-дан 150 метр куб секундына дейін су алынуда. Тоқтағыл су қоймасынан су ағызу көлемі 615 метр куб секундты құрап отыр. Бахри-Точик су қоймасынан су ағызу көлемі 1060 метр куб секундты құрайды. Бүгінгі күні Сырдария су қоймасының бос сыйымдылығы 524 миллион метр куб. Көксарай су реттегішінде 362 миллион метр куб құрады. Жалпы бос сыйымдылық 886 миллион құрап отыр. Қазіргі уақытта қауіпсіздікті және үздіксіз жұмысты қамтамасыз ету мақсатында Қызылорда су торабы, Әйтек су торабы, Қазалы су торабы және Ақылақ су торабы пайдалану қағидаларына сәйкес транзиттік режимге ауыстырылды. Су шаруашылық жағдайы өзгерген жағдайда Сырдария су қоймасының жұмыс режимі қайта қаралатын болады. Аталған сұрақтар министрліктің айрықша назарында екенін ескертемін. Болжамды деректерге ескере отырып, су тасқыны кезеңіне дайындық мақсатында министрлік және оның ведомстволық бағынысты құрылымдары жергілікті атқарушы органдармен және төтенше жағдайлар министрлігімен бірлесіп су шаруашылық жағдайына сондай-ақ гидротехникалық құрылыстарды жай күйіне тұрақты бақылау жүргізілуде. Республикалық су тасқынының өту қаупі жоғары өңірлерде министрлік суды қауіпсіз өткізу мақсатында мынандай іс-шараларды жүзеге асырады.
Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорны базасында министрліктің су тасқыны кезеңінде қызмет жасайтын жедел штабы құрылды. Және филиалдар базасында жергілікті облыстық жедел штабтар қызмет атқаруда. Кезекшілік кестесі бекітілді. Су шаруашылық жағдайы тұрақты мониторинг жүргізілуде. Республикалық меншіктегі барлық гидротехника құрылыстарда тасқын суларды апатсыз өткізу жөнінде іс-шаралар жоспары әзірленді және бекітілді. Гидротехникалық құрылыстарды пайдалану қағидаларына сәйкес әрбір су қоймасы үшін су қоймаларын толтыруға және күтілуге түсімге байланысты режим кестелері бекітілді. Су тасқыны кезеңі басталғанға дейін пайдалану қызметтері бекітілген кестелерге сәйкес су тасқыны суларын жинау үшін су қоймаларында бос сыйымдылықтар қажетті орын қамтамасыз етілуде. Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының филиалдарында және бассейндік инспекцияларының өкілдерімен өкілдері төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі облыстық комиссияның құрамына енгізілді. Министрлік пен көрші мемлекеттерде орналасқан трансшекаралық су объектілерінде су жинақтау көлемі туралы мәліметтер талданып отырады әрқашан. Гидротехникалық құрылыстардың пайдалану қызметтері су шаруашылық жағдайына бақылау жүргізеді. Гидротехникалық құрылыстар ағымдағы су шаруашылық жағдайын ескере отырып, пайдалану қағидаларына сәйкес штаттық режимде пайдаланылуда. Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорнының филиалдарында төтенше жағдай туындаған жағдайда автокөлік және арнайы техника 1403 бірлікте жандар жағармай 3500 тонна дайындалды. Инертті материалдар 50 мың тонна, қаптар 38200 дана. Кіреберіс және пайдалану жолдары қар жолдарынан қар тазаланды. Барлығы 150 шақырым жерде. Жалпы республикалық меншіктегі объектілерде су шаруашылық жағдайы министрліктің ерекше бақылауында. Баяндама аяқталды. Рахмет тыңдағандарыңызға. Көп рахмет. Құрметті әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Регламент ұмытпасаңыздар, тақырып аясында екі сауалдан қойсаңыздар. Сонымен алғаш болып өз сауалын Асан Анарбайұлы Қазақ Таймстан қояды. Байланысқа шығып жатыр екен, кішкене күте тұрсақ. Асан Мырза, байланысқа қосылдыңыз ба? Дайындалып алыңыз, біз келесі журналистке көше тұрайық әзірше. Қазақстан ұлттық арнасы. Онда Дәурен Ерболатов халықына. Дәурен Мырза, сұрағыңыз бар ма? Саламатсыздар, Дәурен Ерболатов халықына. Бірінші сұрағым, жаңа 10 ірі су қоймасын атап өттіңіз. Жалпы Қазақстанда қанша тозығы жеткен су қоймасы бар? Тозығы жеткен, аварийный состояние тұрған. Олар қандай өңірлерде орналасқан? Және қазір. Су тасқыны қаупі қай су қоймаларына төніп тұр? Рахмет. Бірінші сұрағым. Елімізде 10 ірі су қоймалар бар. Бұлар Шығыс Қазақстан облысында, Ақмола облысында. Нақты сізге әрбір бойынша жауап берсем бола ма? Или он ірі су қоймасын жаңа суретке түсірдім. Яғни бұлардың қайсысы тозған және қайсына су басу қаупі төніп тұр? Бүгінгі таңда барлық гидротехникалық құрылғылар және соның ішінде су қоймалар барлығы тексеруден өткізілді. Тек қана қазсушар мамандарымен емес, бассейндік инспекциялармен және төтенше жағдайлар министрлігімен бірге бәрі қаралды. Бүгінгі таңда авариялық жағдайдағы Шығыс Қазақстан облысында екі су қоймасы транзиттік режимге қойылды. Ол авариялық жағдайда дегенде ол су қоймаларда жұмыс құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Дегенмен су тасқын апатсыз өткізу мақсатында су жинамай транзиттік режимге қойылды. Ал он ірі су қойма бойынша айтатын болсақ, бұл батыс Шығыс Қазақстан облысында Бұқтырма, Шүлбі су қоймалары, Ақмола облысында Астана, Селеті, Чаглинский, Қарағанды облысында Самарканский, Ынтымақский, Шерубай, Нуринский, сосын Қостанай облысында Верхний Тоболский, Қаратомарский. Сіз ірі су қоймаларды айтып отырсыз ғой, ірі су қоймаларын. Бұл енді бұл қайсы өңірлерге су басу қаупі төніп тұр? Осы жерлерде қай су қоймасына басым қауіп? Су басу қаупі бұл қазіргі таңда алдымыздағы келе жатырған Шығыс Қазақстан облысында, бірақ та барлық бүгінгі таңда нақты бірдеме айту қиын. Себебі негізгі болжам бізде наурыз айында келеді.
Наурыз айына дейін қазіргі уақытта тексеру жұмыстары жүргізіліп, бақылауға алынып отыр. Судың келетін судың көлеміне сәйкес су қоймаларда бос сыйымдылықтар ұйымдастырылатын болады. Яғни нақты жағдай наурызда белгілі болады дейсіз ғой түсінгенім бойынша. Су қоймаларындағы жағдай қалыпқа байланысты. Иә. Нақты болжамға байланысты келеді. Рахмет сізге. Рахмет. Первый канал Евразия, Алексей Цой, Айола Майдаболова. Есть вопросы? Если нет вопросов, переходим к следующему журналисту. Асан Анарбайловна қайта оралсақ, Қазақ Таймс. Асан Мырза, дайынсыз ба? Сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Рахмет. Бір негізгі сауал. Вице-министр, сізден сұрағымыз келетіні. Білесіздер, Қазақстанда әр салада әрі мемлекеттік бақылау күшті. Және де сәйкесінше оның салдары да бар монополия. 40 күні қақаған аязда Қазақстанда Қазақстан халқы және үкімет алғаш түрде мойындап, жылу электр орталықтарындағы мәселелер олигархтарға тиесілі екені айтылып, соның салдарын көрді халық. Енді осы қатер төнуі мүмкін және де жалпы режимде жұмыс істеп жатқан барлық ірі гидротехникалық нысандарда олар кімнің меншігіне жатады, олардың қанша пайызы, нешеуі мемлекет балансында, нешеуі жеке меншік секторда. Осыны айтсаңыз. Сұрағыңызға рахмет. Гидротехникалық құрылыстар елімізде әртүрлі нысанда, ол көбінесе республикалық меншікте, коммуналдық меншікте, жеке меншікте болады. Заңға сәйкес нақты қай гидротехникалық құрылғы қай облыс бойынша кімнің баланста екені жөнінде сізге жазбаша түрде нақты мәлімет бере аламыз. Онда қазір айтылған 10 ірі нысан нешеуі мемлекет балансында, нешеуі жеке меншікте екенін айтсаңыз. Ірі су қоймалар, бағанағы айтылған ірі су қоймалардың барлығы республикалық меншікте. Жақсы, онда қалған өзге гидротехникалық нысандардың есебін жазбаша жолдасаңыздар екен. Рахмет. Рахмет, Асан Мырза. Маржан Сәбет неге кезеттен екі сауал жолдапты. Кейбір батыс сарапшылары Орталық Азияда су тапшылығының кесірінен қарулы қақтығыс болуы мүмкін деп болжам айтып жатыр. Қырғызстан, Өзбекстан және Қытайдан келетін трансшекаралық өзендер мәселесі шын мәнінде ушығып тұр ма? Осы мәселеге қандай баға берер едіңіз? Әрине, бұл әлеуметтік желілерде бұндай мәліметтер бар. Дегенмен де Қазақстан Республикасының саясатына сәйкес көрші мемлекеттермен біз достық қарым-қатынастамыз. Біріншіден. Екіншіден барлық су трансшекаралық су объектілері бойынша келіссөздер жүргізілуде, бұрыннан жүргізілуде және де жалғасуда. Нақты айтатын болсақ, Сырдария өзені бойынша айтатын болсақ, Түркменстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстан республикаларымен бірге бірлесіп отырып, 92 жылы келісімге қол қойылған болатын. Бүгінгі таңда сол келісім сақталуда. Және жыл сайын келетін судың көлемі, болжамды су көлемдері жөнінде нақты мәліметтер алынып, бірігіп жұмыс жасаудамыз. Шу Талас өзендері бойынша айтатын болсақ, 2000 жылы бұл өзендер бойынша Қырғызстан республикасымен келіссөздер шеңберінде келісімге келіп, бүгінгі таңда осы келісім шеңберінде жұмыстар атқарылуда. Ал Қырғызстан және Қазақстан шекарасында Аспара өзенінде су өлшейтін жүйе ашылған екен. Осы жүйенің дауды реттеудегі үлесі қандай? Қақтығыстардың алдын алуға қауқары бар ма? Бұл Аспара бекеті орнатылды. Бұл автоматтандырылған бекет болып есептелінеді. Гидробекетті есебінде бұл автоматты түрде алынған мәліметтер Қазақстанға да және Қырғызстанға да бір уақытта жіберіліп отыратын автоматтандырылған. Бүгінгі таңда осыған дейінгі, яғни айтатын болсақ, осыған дейін бұл гидробекет істеудің шығуына байланысты қазіргі түнде таңда жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Осы алдымыздағы суару уақытына дейін бұл жөндеу жұмыстары аяқталып, іске қосылады деп сенеміз.
Маржанның екінші сұрағы, су тасқанының алдын алу шаралары барысында тасу қаупі бар өзендерге мониторинг жүргізіліп жатқанын хабарладыңыздар. Жұмыс толығымен аяқталды ма? Мониторинг нәтижесі қандай және тұрғындарды алдын ала көшіруге мүмкіндік бола ма? Бана баяндамада ескерткенде, мониторинг біздерде жасалуда, нақты қалынған мәліметтер бойынша Қазгидромет өкілдері дұрыс жауап берген дұрыс болар деп есептеймін. Сәлеметсіздер ме? Қазгидромет мемлекеттік кәсіпорны бақылауды, қоршаған ортаны бақылауды 377 гидробекет арқылы және де 366 метеостанциялар мен сонымен қатар таудағы 25 қарөлшегіш маршрутымен бақылау жүргізіп отырады. Бұл бақылаулар үздіксіз жыл бойы жүргізіледі. Енді бұл жұмыстардың нәтижесін өткенде көргенде біз мысалы Түркістанда болған жағдайды бір апта бұрын болжам жасадық. Бұл болжамды біздің кәсіпорында жұмыс істейтін гидромет орталығы жасайды. Болжамды қазіргі кезде ол жерде де Түркістан облысында, Жамбыл облысындарында үздіксіз мониторинг жүргізіп жатыр. Біз бұл мониторингті пока осындай қауіпті жағдай аяқталғанша жүргізетін боламыз. Рахмет жауабыңызға. Марина Низовкина, Вера Кизет, направила тоже два вопроса. На сколько процентов заполнено Шардаринское водохранилище на данный момент? Какие действия предусмотрены на случай полного заполнения и что делается сейчас для снижения объема воды? На сегодняшний день свободный емкость Шадринского водохранилища составляет 524 миллионов, коксарейского контррегулятора 362 миллионов. Общая свободная емкость составляет 886 миллионов метров кубических. Переполнение Шадринского или коксарейского контррегулятора не планируется, потому что в ручном режиме каждый день мониторится и регулируется объем стока воды и пропускная способность Шардаринского водохранилища. На сегодняшний день могу отметить, что приточность Шардаринского водохранилища снижается с сопредельных государств, и тот объем воды, который к нам приходит, мы свободно сможем зарегулировать. Спасибо. Второй вопрос. На каком этапе процесса реконструкции Коксарайского контррегулятора и какая сумма нужна на проведение каких и на каких именно работ? Какой объем воды может принять и держать водохранилище? Коксарайский контррегулятор является, не является, то есть водохранилищем, и накопление больших объемов воды не предусмотрено. Коксарайская вода, как контррегулятор, она регулирует только временные водотоки, временный процесс накопления воды. На сегодняшний день по Коксарайскому контррегулятору проводится проектная сметная документация, проект строительства. На сегодняшний день она не закончена. Вот в конце февраля ожидаем его окончания и передачу на госэкспертизу. И конкретные цифры там уже будут известны. Көп рахмет жауабыңызға. Кезекте Мадина Жатқанбаева, журналистік зерттеу бюросы Хақ Медиа. Саламатсыздар ма? Қазір өзіңіздің баяндамаңызды айтып кеттіңіз ғой, 14 облыста су басуы мүмкін деп Қызыл аймақта тұр дедіңіз. Оның су қоймасына су толтыруға орын бар деп кеттіңіздер. Жеке штаб құрылып жатыр. Бұған жылда миллиондаған, миллиардтаған қаражат жылда бөлініп жатыр. Бірінші жыл бөлініп жатқан жоқ қой. Неге енді алдын ала жұмыстарын жүргізіп жатырмыз? Бақылауда, министрліктің бақылауында, бұл қазір үкіметтің бақылауында, президенттің бақылауында. Енді осы мәселені түпкілікті шешуге болмай ма? Қашан шешеміз? Сұрағыңыз орынды, рахмет. Дегенмен су деген бұл тілсіз жау деп бекер айтылмаған. Нақты келетін судың көлемін ешкім осында су келеді деп нақты ешкім айта алмайды. Біздің Қазгидромет мамандарының беретіні тек қана бұл болжам. Осындай су шамасында келуі мүмкін деген. Сондықтан әрбір өңірде республикалық масштабта штаб қажеттілігі өте жоғары. Себебі сол штабтың ішінде барлық
күштер, барлық мамандар жиналып, ақылдасып отырып, келетін судың көлеміне байланысты тиісті шаралар қабылдайды. Шешім қабылданатын жер. Енді бұл жерге жалғыз сіздердің министрліктеріңіз жауапты емес қой. Төтенше жағдай министрлігінің қызметкерлері не дейді екен? Жаңа атап өткендей, сол шаралар қолдануда, барлық алдын алу шаралары, ол жалғыз жаңағы министрлік емес. Төтенше жағдайлар министрлігі, жергілікті атқарушы органдар алдын ала жұмыстарын атқаруда. Сол өздеріңіз білетіндей жол картасы және өңірлер дамыту карталары бар. Олар жоспарларға енгізілген. Атап өтсек, ол былтыр алдыңғы жылы 41 іс-шараны орындалу арқасында және өңірлердегі 413 шара орындалып, ол жаңағы қауіпті аймақтардың саны азайғанын білесіздер өздеріңіз. Қауіпті аймақтың саны азайғанын қазір көрмей тұрмыз. 14 облыс қызыл аймақта. Оны сіздер қазір өздеріңіз ғана көрсетіп кеттіңіздер. Осы жақында біз Жамбыл облысқа сапармен барған уақытта сол жақтағы оңтүстікте су таудан аққан су, еріген қардың суы ауыл аймақтарын алып жатыр. Ешқандай шара қолданып жатқанын көрген жоқ біз. Мен өзім өз жерде куәгер болдым. Одан басқа қазір бақ өкілдерінде Түркістан облысы бойынша жарияланып жатыр. 2021 жылы Түркістан облысында бірнеше су қоймаларын салу туралы ақпарат жарияланған етін. Енді осы Түркістан облысында қанша су қоймасы салынды, қанша қаражат бөлінді. Неге су тасқыны осы күнге дейін алдын ала шаралар, жаңағы жұмыстар неге жүргізілмей жатыр? Неге жылда су баса береді? Негізінде мына Қазақстан тұрған жері күрт континенталдық климатқа жатады. Оны өздеріңіз білесіздер. О дегеніміз қысы суық, қарапайым түрде айтқанда жақсы жазы өте ыстық. Сол көктем басталған кезде бізде өзендердің су тасқыны мерзімінде сулар өзен арнасымен жүрмейді. Олар кәдімгі жердің бетімен аға бастайды. Сондықтан көп мәселелерді күрделендіретін осы біздің табиғи жағдайымыз негізінде. Біздің тұрған жеріміз өте күрделі географиялық орын алған орын. Жақсы. Енді қарасаңыздар, жаздың күні осы оңтүстік өңірлерде егін еккен уақытта су жетпейді. Ал көктемде бүткіл өңірді су алады. Бізде су бар ма, әлде жоқ па? Біздің Қазақстанда қалыптасатын су ресурстарының көбі осы қыс уақытында жиналатын қардан қалыптасады. Сол жиналған қарды неге жазға егіндікке біз жинай алмаймыз? Енді ол басқа сұрақ. Негізінде осы көктем су тасқыны кезінде 70-80% ағып кетеді. Қалған ресурс 20-30% ол сол келесі судың жауын шашын қалыптасуына, жинауына дейін ағып жатады. Соңғы сұрағым, қашан біз енді қолға аламыз, қашан бітеді? Айтыңыздаршы, осы сылтауларыңыз, сіздердің баяндамаларыңыз, алдына алу, мәселені шешу деген осы қашан тоқталады? Алдын алу мәселесі ол тоқталмайды. Себебі жылда бұл қалыпты жағдай, көктем қыс өтеді, көктем келеді, ауа райы жылынады, бұл қалыпты жағдай су тасқыны кезеңі. Ал бана айтып отқан, неге су қоймаларында суды жинап, жазғы уақытта пайдаланбаймыз дегеніміз, бұл министрлік бұл жұмыстарды атқаруды. Қазіргі көктемнің кезінде біріншіден келген артық суды су қоймаларынан авариялық жағдай туғызбай, өзінің арнасымен төменге жіберу. Біріншіден, екінші мәселесі, су қоймаларын максималды түрде жинап алып, жаздың кезінде егіндік алқаптарға су беру мүмкіндігін қалыптастыру. Бұл төңіректе министрлік өз жұмысын атқаруды. Қазіргі бірінші кезекте бізде су тасқын авариялық апатсыз өткізу. Ал бана сізге баяндап кеткенде, Сырдария өңірінде қазір су тасқыны жүріп жатыр. Келген судың көлемін
судын өзенин арнасына да жиберип үлгүрүп отурмуз, суу коймаларга да жыйнап үлгүрүп отурмуз. Жакшы, рахмат Маржан Басарова. Рахмат. Нурбеке Картпаева, 4-й область инфо, сурагыңыз бар ма? Қайырлы күн. Өткен 2022 жылы Ақтөбеде соңғы 4 жылда болмаған су тасқыны орын алған және көпірді су шайып кеткен болатын. Судың деңгейі төмендеген күннің өзінде көпірсіз халық үшін арнайы қайық қызметі ұйымдастырылды. Яғни халық көпірсіз ауылға тек қайықпен ғана жете алған болатын. Биыл да осындай қызмет түріне жүгінетінге ұқсаймыз. Өткен аптада өткен үкімет отырысында министр Юрий Ильин биылғы су тасқынына толық дайын емес деген бірқатар облыстарда атап өткен болатын. Оның ішінде Ақтөбеде бар. Ақтөбедегі 255 елді мекенді. Бұл дегеніміз 127 мыңнан астам үй мен 700 мыңнан астам тұрғын зардап шегуі мүмкін деген сөз. Жалпы 255 елді мекенді су басу қаупі бар деді министр. Жалпы осы су тасқынының алдын алу шаралары кезінде белгілі бір аймақтың тасқынға төтеп беруге дайындығын толық дайын емес деп қалай ажырата аласыздар? Себептері қандай, яғни толық дайын болуының немесе болмауының? Мүмкін табиғи себептер болуы мүмкін, штабтың жетіспеуі мүмкін. Бұл сұрағыңызға нақты жақсы жауап беретін төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдіктері. Енді жаңа атап өткендей, ол 255 елді мекен, ол қауіпті аймақта орналасқан деп айттық. Ол жаңағы Қазгидромет болжамы бойынша бірігіп жергілікті атқарушы органдармен ол біздің болжам, алдын ала болжамда тұр. Жаңа оның алдында да атап өттім, шараларды жылда шаралар өткізілуде, ол жол картасы өзіңіз білетіндей 21-23 жылдарға арналған. Сол жұмыстар атқарылудың арқасында 230 елді мекеннен қауіп қатер алынған және 580-нен ол азайтылған қауіпі. Ол жұмыс әлі де жалғастыруда, жергілікті атқарушы органдармен бірігіп жұмыс алда да істейтін боламыз. Алдын ала жұмыстары ол қазір таңда әлі де атқарылды. Штаб қызметкерлерінің жетіспеушілігі деген мәселе жоқ, иә? Штат қызметкерлері нақты қандай төтенше жағдайлар? Төтенше жағдай жедел топ. Жедел топтар қазіргі таңда құрылған, ол 35 мыңнан астам адам, 11 мыңнан астам техника. Бұл құрамға тек қана төтенше жағдайлар министрлігі ғана емес, оған жергілікті атқарушы органдар және құзырлы органдар да кіреді оған. Қазіргі таңда дайындықта тұр. Екінші сұрағымды қояйын. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин Қапшағай су қоймасының көктемде қирауы мүмкін екенін айтқан болатын. Бұл қаншалықты мүмкін әрі қауіпті, алдын қалай алмақсыздар? Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Есмағамбетов Ролан Нұрланұлы, төтенше жағдай министрлігінің басқарма бастығы. Қапшағай су қоймасы бойынша бұл Түркістан облысында орналасқан 34 миллиондық текше метр суды жинайтын су қойма Шаян өзенінің бас жағында. Бұл су қойма бойынша тексеру жұмыстары жүргізілген. Ол жұмыстардың қорытындысы бойынша су қойма 14 миллион текше метрдей суды жинай алу қабілеті бар техникалық жағдайына сәйкес. Қазір бұл жерде сол 14 миллионға жетпейтін су бар, 13 миллион текше метрден артық қалыпты деңгейде жұмыс істеп тұр. Ең бірінші қыстың басында 5 метр секундына су жіберілсе, қазір 10 метр секундына су жіберіліп жатыр. Ешқандай елді мекенге қауіп жоқ. Бірақ бір жерде бір елді мекеннің тұсында көпірдің астында мұз жиналу болған, 5 метрден 10 метрге секундына көтергенде су жіберуді. Ол қауіптің беті қайтарылып, сол жерде орналасқан мұздың бәрі экскаваторлы техникамен жан жаққа жіберіліп, қазір жағдай тұрақты бақылауда. Рахмет жауабыңызға.
Евгения Ермакова, газета «Костанайские новости». Планируется ли проведение капитального ремонта Амангельдинского водохранилища в Костанае? ПСД разрабатывали в прежние годы, однако финансирование так и не выделили. По Амангельдинскому водохранилищу Костанайской области могу сообщить, что да, ранее ПСД разрабатывался, но на сегодняшний день срок действия проектно-сметной документации истек, и в этом году мы подаем дополнительную заявку в Минфин о необходимости разработки повторного проектно-сметной документации по Амангельдинскому водохранилищу. И второй вопрос. Будет ли проведено многофакторное обследование водохранилищ Казахстана, о котором заявляли в 2020 году? Многофакторное обследование, согласно законодательству, водному законодательству Республики Казахстан, оно проводится самостоятельно собственниками, но по республиканским объектам на сегодняшний день прорабатывается вопрос о выделении дополнительных финансовых средств на проведение многофакторных обследований объектов республиканской собственности. Көп рахмет, құрметті спикерлер, осымен келіп түскен сұрақтар тамам. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті әріптестер, осымен баспасөз мәслихатын тәмамдаймыз. Аман сау болыңыздар.